Көп қабатты үй құрушы компанияларға алардың кирпичи, арматурасы, бетону жана башка құрылыш материалдары текшерілгенден кейін аларға лицензиялар беріледі. Бұл маалыматты архитектура, құрылыш жана тұрақ-жай коммуналдық чарба мамлекеттік агенттігінің директоры Мырзабек Джипарқұлов УТРК-ның бірінші радиосына берген маегінде білдірген. Ескерте кетсек, Түркиядағы қатты жер титіреуден кейін имараттардың сейсмикалық тұрақтылығын текшеру бойынша ведомстволар аралық комиссия түзілген.